Келесі жылы Меңдіқара ауданында 3 жыл бұрын басталған Боровское және Первомайское ауылдарындағы су құбырларын қайта жаңарту жұмыстарын аяқтап, басқа ауылдарды ауыз сумен қамтамасыз етуді қолға алмақшы. Алтынсарин ауданында да елді мекендерді сумен қамтамасыз ету қолға алынып, жақын арада 4 ауылда ауыз су пайда болуы тиіс. Осыдан 2 жыл бұрын Меңдіқара ауданындағы Боровское және Первомайское ауылдарын сумен жабдықтау жүйелерін қалпына келтіру басталды. Осы уақыт аралығында құрылысшылар шамамен 2 миллиард теңгеге 95 шақырымға жоқ коммуникацияны төседі. Қазір аудан әкімі атап өткендей жұмыстар 90%-ға аяқталды. Толық аяқтау 2020 жылға жоспарланған. Сонымен қатар Меңдіқара ауданы басқа ауылдарды ауыз сумен қамтамасыз ету жұмыстарын жалғастыруға ниетті. Бірқатар жобалар әзірленуде. Соның арқасында ауыл тұрғындарын сумен қамту 9%-дан 23%-ға дейін артады. Келесі жобалар бойынша жобалық сметалық құжаттаманың 10 қорытындысы бар. 1413 адам тұратын Каскад кентіне су тарату желілері мен құрылыстардың құрылысы жобасы, 1088 адам тұратын Степановка ауылына су тарату желілері мен су шаруашылығы құрылыстарының құрылысы, 1896 адам тұратын Архиповка және Михайловка ауылдарына су тарату желілері мен су құрылыстарының құрылысы жобалары дейді Меңдіқара ауданының әкімі Нұрлан Қатарбеков. Алтынсарин ауданы үшін тіршілікті қамтамасыз ететін инфрақұрылымды дамыту мәселесі өзекті болып қала береді. Үлкен Чураковка ауылында газбен жабдықтаудың жобалық сметалық құжаттамасын әзірлеу бойынша жұмыстар аяқталды. Қазір уақытта бюджеттік өтінім дайындалып жіберілді. Облыс әкімі ақша бөлінеді деп үміттенеді. Қазір уақытта облыста газбен қамтамасыз ету бар болғаны 16%-ды құрайды, ал бұл 5 ауыл. Мысалы, ағымдағы жылы 134 миллион теңгеге Силантьевка газ тарату желілерін салу құрылысы аяқталды. Ағымдағы жылы ауданымызға халықты орталық сумен қамтамасыз ету үшін Докучаевка, Шоқай, Новоалексеевка, Красный Кордон және Сатай ауылдарында су магистральды және тарату желілерін салудың 4 жобасын іске асыруға 2 миллиард 165 миллион 916 мың теңге көлемінде қаражат бөлінді. Жобалар 2 жылға қарастырылған, қазір уақытта қаражат толығымен игерілді. Ағымдағы жылға жоспарланған құрылыс монтаж жұмыстары аяқталды. Нысандар 90-95% пайдалануға дайын, дейді Алтынсарин ауданы әкімі Ерлан Жаманов. Жолдарды жөндеуге келер болсақ, Меңдіқара ауданында биыл Боровское молодежное және Боровское ұзынағаш учаскелерінде 1 миллиард теңгеге жолдар жөнделді. Алтынсарин ауданында бұл көрсеткішке жету мүмкін болмады. 2019 жылы Силантьевка ауылындағы жолдарды орташа жөндеу жұмыстары 144 миллион теңгеге орындалды. 260 қостанайлық студент еріктілікпен айналысып ақша таба бастады. Олар бүкіл республика бойынша жүзеге асырылатын студенттік әлеуметтік несие жобасына қатысушылар атанды. Жалғыз басты қарт адамдардың үйлерін тазартуға көмектесіп 20 және 50 мың теңге табуға болады. Жоба атауында несие сөзі қолданылады. Өйткені студенттер өздерінің университеттерінде академиялық несиелерді қайта есептеу арқылы ақшалай сыйлыға қалады. Аймақтық университеттердің студенттері студенттік әлеуметтік несие жобасының арқасында игі істер жасай алады және оған ақы алады. Бұл жоба бүкіл елде жүзеге асырыла бастады. Идея көктемде Қостанай жерінде пайда болды. Осы жылдың мамыр айында жастар ынтымақтастығы жөніндегі қазақстандық ресейлік форумда Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев Қостанай қаласында сөйлеген сөзінде 2020 жылы еріктілер жылы болады деп мәлімдеді. Осыған байланысты ақпарат және қоғамдық даму министрлігі осындай жобаны қолға алды, дейді облыстық жастар саясаты мәселелері басқармасының бас маманы Бүркіт Жанпейісов. Еріктілердің қызметі 5 әлеуметтік салада ынталандырылады. Бұл инклюзивті білім, қарт адамдармен жұмыс, репетиторлық, балалардың бос уақытын ұйымдастыру және девиантты мінез-құлықтағы балалармен жұмыс. Биыл біздің облыста студенттерге арналған 260 квота бөлінді, дегенмен өтініш білдіргендер екі есе көп болды. Әлеуметтік студенттік несие жобасына Қостанай, Рудны және Арқалы университеттерінің студенттері қатысуда. Сонымен қатар олар еріктілік жұмыс үшін 20 және 50 мың теңге көлемінде ақшалай ынталандыруды алып қана қоймайды. 20 сағат жұмыс жасаған еріктілер 2 несиенің сыйақысын алады, ал 50 сағат жұмыс жасағандар 5 несие алады, дейді Бүркіт Жанпейісов. Басқаша айтқанда, еріктілер сынақтарда жақсы бағаларын алады. Әзірге жобаға биыл тек университет студенттері ғана қатыса алады. Келесі жылдан бастап оларға колледждер мен мектептердің студенттері қосылады. Бүгінгі таңда педагогикалық университеттің студенттері өте белсенді. Болашақ 65 мұғалім жалғыз басты зейнеткерлерге көмектесуге міндеттенді. Жақында студенттер зейнеткерге барып кілем ілуге көмектесті. Немерелер үшін 1 сағаттық немере тапсырмалары. Егде жастағы жалғыз басты адамдар үшін жай сөйлесудің өзі маңызды, дейді
Қостанай мемлекеттік педагог университетінің дене шынықтыру және туризм факультеті деканының орынбасары Никита Шкваренко. Сонымен қатар барлық еріктілер Грин азаматтық альянсы және нөмірі бірінші емханада алдын ала дайындықтан өтеді. Егер медициналық мекемеде, мысалы ерте сатыдағы инсульт жағдайын қалай анықтауға болатындығы туралы үйретілсе, ал қоғамдық ұйым көмекке мұқтаж зейнеткерлерді табуға көмектеседі. Қарт әйел бізге көмекке еріктілер орталығына жүгінді. Біздің жігіттер бірден әрекет етіп, қарт адамның үйін жылыту маусымына дайындап берді, дейді Грин азаматтық альянсы қоғамдық қорының жобалық менеджері Дамир Өтебаев. Ерікті болғыңыз келсе, kazvolontyor.kz сайтына тіркеліп, жақсылық жасауға шақырғанша күтесіз. Қостанайда жаңа жылға дайындық қызу жүріп жатыр. Қала орталығында жарық диодты мүсіндер пайда болды. Шышаларды орнату басталды. Көп ұзамай мұз сырғанақтары іске қосылады. Бірақ биылғы жылдың басты оқиғасы Рождество жәрменкесі ашылады. Жаңа жылға бір айдан аз уақыт қалғандықтан қала көптен күткен мерекеге белсенді түрде дайындала бастады. Бұл жылы қостанайлықтарды көптеген тосын сыйлар күтуде. Бірақ мерекенің басты атрибуты жаңа жылдық шырша. Дәлірек айтса, қалада 4 шырша орнатылады. Оларда қазірдің өзінде орнатып жатыр. Гашық көшесіндегі Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығы саябағында, жастар саябағында, дәстүр бойынша орталық алаңда және қала орталығында шыршалар орналасады. Биыл сіздер білесіздер, жастар сарайы ашылды. Ғимараттың алдында жаңа шырша орнатылады, дейді тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімінің басшысы Алексей Тарасов. Жаңаша безендіріледі. Шыршаның бірнеше деңгейі болады. Шыршаның өзі әрине шырша болып қалады, бірақ конус тәрізді болады. Біз оны әлі бұрын жасаған жоқпыз, дейді баспа үйі серіктестігі директорының орынбасары Елена Радионова. Шыршаны орнату және безендіру жұмыстары 14 желтоқсанға дейін аяқталады деп жоспарлануда. Бірақ мерекенің басты ерекшелігі рождестволық жәрменке болмақ. Достық үйінің жанындағы көшеде мұздақтармен және шамдармен безендірілген үйлер түріндегі сөрелер болады. Ашылу 18 желтоқсаннан басталады. Қазір қолөнермен айналысатындардың өтінімдері қабылданып жатыр. Заманауи жаңа безендірулер болады. Барлығы өте жарқын болады. Монтаж жұмыстары қазірдің өзінде жүріп жатыр, дейді Елена Радионова. Ұйымдастырушылардың айтуынша, қостанайлықтарды әсем қала таң қалдырады. 18 желтоқсанға дейін ерекше өнер мүсіндері орнатылады. Бұл маска, сағат, жарық диодты мүсіндер. Қар мүсіндері мен лабиринттерге келетін болсақ, биыл олар болмайды. Басты себептердің бірі ауа райының тұрақсыздығы. Сіз олардың ерей бастағанын көріп тұрсыз. Еріп бастапқы мүсіндері жоғалады. Бұл қызықсыз болып қалады. Сонымен қатар қиратып кететіндер де табылады, дейді Алексей Тарасов. Қазірдің өзінде ересектер мен балалардың дәстүрлі ойын сауық орындары, яғни мұзды сырғанақтар қатты аяздар басталғанда пайда болады. Олардың орналасу орындары өзгермейді. Ең үлкен сырғанақ Қостанай мемлекеттік университетінің аумағында болады. Орташасы жастар бульварында, ал балалар үшін ең кішкентай сырғанақ қала орталығында орналасады. Осындай ақпараттармен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Аман сау болыңыздар.